кітапларымызды, ару болып олтырымыз, төз болып арқаларымызды, шығанақларымызды өтіп салымыз, язамыз бүгінгі числоды. Үй үшін тергеймін. Неге кешіктім? Қорадан бұға шыққан еді, қапыды бұға еткен еді. Манырап қозар қаштылар, шипелерді бастылар. Ауырды менің басым, онда-мында кезімдім. Дәріске де кешіктім. Міне көресіз бе балалар, о бүгін дәріске кешіккен, енді біз оннан незет қараймыз, үй үшін сұраймыз. Үй үшін еткесі ме? Кітапымды алған едім, оқияқ та болған едім. Қораз бірден қышқырды, қонақ келді деп шақырды. Мысық келді мия бұап, аяқларымды яуап. Бебем десе невайды, ойнаяқ деп қоймайды. Міне көресіз бе балалар, ол үй үшін де еткен жоқ. Незат ой айтыңыз келеді сен, бізге незат айтың келеді ол тұрақтан алдын. Анвардың үй үшін еткен жоқ, кешігіп келген, оның жазған димасын қараймыз. Оқиманды? Мойының қылдан емішке. Мойының қылдан емішке. Не затын білдіреді мұн мойының қылдан емішке де? Не затын сен бүгін? Бүгін шөшілік. Бүгін шөшілік. Бір сөздің айтылған сөз ол бізді не зат болады? Фразеологизм. Фразеологизм. Балалар жазамыз бүгінгі темамыз фразеологизм. Иман сөзіне айырасын. Ол шүшілі неге десе кешігіп келді, үй үшін етпеді бізге жазды ема. Мойының қолдан емішке деген бір сөзбін айтсақ, о болады бізде фразеологизм. Язасыз темады фразеологизм. Ол тұр. Фразеологизм деген не? Кім айтар? Фразеологизм деген дайымлық сөзлер бірігуі сөзлер болады. Фразеологизм дайымлық бірігу сөздер дедің сен. Дайымлық бірігу сөздер деген не? Есімізге түсіреміз. Кім айтар? Дайымлық бірігу сөздер ол өздерінің бас мәнелерін жиып, бір ортақ мәнеде аңлатқан сөздердің бірігуі болады. Болды. Есте айтасыңдар? Дайымлық бірігу сөздер өздерінің бас мәнелерін бір ортақ мәнеде аңлатқан сөздердің бірігуі болады. Дайымлық бірігу сөздер өзінің бас мәнелерін жиып, бір ортақ мәнеде аңлатқан сөздер болады. Дайымлық бірігу сөздер өзлерінің бас мәнелерін жиып, бір ортақ мәнеде аңлатқан сөздердің бірігу болады. Дайымлық бірігу сөздер ол өзлерінің бас мәнелерін жиып, бір ортақ мәнеде аңлатқан сөздердің бірігуі болады. Хабар бариан бүгін фразеологизм ақында. Тілімізді байытқан, бар мүшеді танытқан, суды, тасты, төбеді бәрін бір сөзбен айттырған, бұл бір сөздерді ақылылар бізге айтқан. Көресіз бе балалар, қайдай дайымлық бір сөздер деген, олар қанатлы құслардай болып ұшып, бір-бірлесіп бір ортақ мәнеді аңлататаған сөздер болады. Енді фразеологизмді бір сөзбен айтамыз дейміз. Қай мысалар айтыңыз? Бір сөзбен болған фразеологизмді айтасыз да аңлатасыз. Құлақ салу. Құлақ салу деген сен қайта алмайсың? Тыңлау. Ой, тыңлай танедімге құлақ салу деп айтылады. Отыр. Едеп. Дөбесі көкке ету. О, не зат болады бізді? Сүйіну. Сүйінеді. Елена? Айналмаға елу жоқ. Оны қайта алмайсың сен? Тар. Тар дегендерді аңлатады. Жәмиле? Үйді басына кию. Бала қылықсынады. Балалар қылықсынады. Ислам? Ауызды көпшіту. Тұтады. Тұтады. Қайтып алмайсың сен тұтады деп сөйтіп? Сен бақ... Анам бақырса, мен ауызымды көпшіту. Айтпады деме. Мұтпа. Мұтпа. Айтпады деме. Құлағы сақ, бек ағу естеді. Құлағы сақ, ол естеді ана әдемі. Ирина? Суаяқ. Суаяқ біз айтамыз көп қыдыратан әдемге. Суаяқ біз қыдыратан әдемге айтамыз. Язамыз сөзлік іс. Фразеологизмін байланысы қайды әдемлердің мүшелерін білесіз сіз? Қайды мүшелер білесі әдемі? Құлақ.
Кулак, альбит. Аяк. Аяк. Бас. Ану. Коп мүші білесіз, со ар бір мүшемен олтырып, фразеологизм ойлап язасыз. Языңыз. Адемнің мүшесі мен байланыслы фразеологизм. Ар мүшеді кім алған, соны оқиымыз. Сенде қайды мүше? Аяқ. Аяқ деген. Аяғы басқан ерді көзі көрмейді. Оны қайталмайсын сен аяғы басқан ерді көзі көрмейді дейді. Өктем. Өктем әдім, аяғы басқан ерді көрмейді. Ондайға тағы бір фразеологизм айтпа боламыз. Күн көрмеген күн көрсе, күнді шырақ яғардып. Едем. Үйді басынға келген. Кімге еді үйді басына? Балалар қылықсыланады. Балалар қылықсыланады. Тағы қайда яздың? Бас деген затқа бір фразеологизм жазды. Да, отыр. Қазан бас, үйкен бас. Үйкен қазан бас деген, үйкен бас қайтылар. Тағыға дей бас енді? Үйді басына кейді. Оды басқа да, үйді басына қоқсынан. Жәмейлі? Қол алтын ұста адем. Қолға қарау ұдамлейді. Қайыр бер? Тіл бірігі ұнамайды. Тілге ұста, сөзге ұста. Көз өткір, бар затыды көреді. Көз айыны сүйінеді, көзді тұрту, тұра айту. Тұра айту, аңғар. Төбесі көке ету, сүйіну. Ерегі ашыл, өкінетіған адем. Ерегі яланғаш, алал ереклі адем. Енді мүшелермен яздыңыз, енді сан атлармен бірнеше фразеологизмлар язасы. Санат, санат дегенде кім білесіз бе? Қайдай санатлар білесіз? Санат. Екеу, біреу, онау, дерма, отыз. Языңыз санат басын, бірер фразеологизм. Санат болған. Кім болды язып? Әлбек оқиды? Без бармақты ару білу. Без бармақты бірдей болмайды. Без бармақ, бес деген санат талбасын, бес бармақта бірдей болмайды деп айтылады. Без бармақты, міне, қолымыздың бес бармағы бірдей туы. Үйде де балалар да бірдей болмайды деп айтылады. Бес бармақта бас бармақ, балалы үйрек, орта бармақ, ол бір тырнақ шыпшын атай деп айтылады. Едек оқиды? Дөрт отыру, бес тұру. Қаты ойланады. Қаты ойланады. Біреу язында. Жәмила? Екі ауыз сөз аз сөйлейді. Екі ақыл бір сөзде тұрмайды. Екі көзі артында қалу, қарайды. Дөрт аяқлану, дөрт отыры, бес тұру. Бір аяғы анда, бір аяғы мұнда. Шалт кел. Он бармағы, он алтын. Саулай затты әтпеге болады. Сан атпын жаздыңыз сіз, балалар. Енді міне, халық абызлама яратушылығын ден қайтып алмайсыз сіз? Кім айты? Халық абызлама яратушылығын. Не затлар кіреді халық абызлама яратушылығына? Дақпа қуар, ема қуар. Тағыда несілер кіреді? Отыр. Айтуғылар, ерлар, юмаклар. Халқ абызлама яратушылығы деп айтылады. Соға қая кім язар бір фразеологизм? Халқ абызлама яратушылығымен бірге келіскен. Сонымен бірге байланысы болып. Кім язар, кім оқыр? Хош келдім, шегерткім. Саға келдім, шегерткім. Неге келдім, шегерткім? О, ұялғанды бетің йоқ. Мұнда фразеологизм қармаққа шанша. Бармаққа шаншар, етің йоқ, ұялғанды бетің йоқ. Енді нақты айтылады мұнда шегерткі ерінді? Айтылады. О, шегерткі, ол яшелеце. Яшелеце кем білерді, ол бұл арық болып, алдыңғы шегерткі ерінден алып езі. Бұрынғы яшауды көрсетті, шегерткі бек арық дегенде арық болған, ұялғанды, қармаққа салғанды. Ем ұялғандай бетің йоқ деген мұнда болады фразеологизм. Қайда айбанлар білесіз сіз? Еді, қайда білесін? Қоян. Қоян. Айу. Айу. Аңбар? Бүрі. Түлкі. Түлкі. Ит. Ит. Айбанлар мұн байланыслы фразеологизм жазыңыз. Айбанлар мұн байланыслы. Бірер фразеологизм.
Едик. Қоян жүрек, қорқақ. Қорқақ. Ирина. Бүріден қорқан, қой бақпас. Ол біз айтамыз қорқадан адамге. Беріккен қойдан ету шашырайды, елады. Итнан бұрмезан. Ит яшау, қойым яшау. Ит пен мысыртой ұқсатаған адамге біз айтамыз. Ұқсатаған, таласатаған. Ит пен мысыртой айтамыз. Ит. Кеберді кім жима язар бар бізге тақтаға? Ирина, бір жима язасын иттің ақында. Ашат елдан итті шыққан. Ол... Итті де? Қиналып шыққан. Ема мүшесіне айырасын. Айтасын кім? Ашат. Кім? Ашат. Қайдан елдан? Бас деп тағамыз. Жәсес көзілмей. Шыққан. Неткен? Итті қайтын. Отыр. Балалар, енді есіңізге түсіріп, бірнеше дөрткілдер болған фразеологизм языңыз. Менің атам алтын қолы, барын етіп болады. Бары қолы қоларында оттай болып янады. Енді мені сіз яздыңыз айванлар мында, сана мында затларды мені еткен затымызды қараймыз сөйлі. Қараңыз фразеологизм. Балалар, сіз мені еткен презентацияңызды, бұл темаға бағысланған соларды қараймыз. Қараңыз мені айтқаныңызды, оқыңыз. Алтын қол мені оттай болып янады дейді. Фразеологизм көрсетеді қолды көресіз бе? Тілі ашу, тілі қышу деген мені баладың тілі. Бұрын. Бұрыны яғы боз елсан, шөлімізді қапылады. Міне итке яздыңызда, итке де, битке де, күнлеу деген, ит пен мысықтай деп міне яздыңыз сіз мысалы, ұрсысқан әдімге, таласқан әдімге, ит пен мысықтай деп айтамыз. Бүріккен қойдай ету деп, міне төбелесіп, нетіп шашу шашыратса, бір өлір кесе, міне ойнатса нетсе, бүріккен қойдай ету дейді, шашырады, яйылады саулай затта. Қоян, нақында яздыңыз қорқақ деп де, қоян жүрек қорқаш, қорқақ жүрек қоян, әрдайым да қорқады. Құс ұйқылы, құстың нақында, көп ұйқылайтан әдімге, не деп айтады? Құс ұйқылы, ұйқылайды көп. Сонымен балалар, бүгін дерісіміз соңына жетті. Қанатлы сөздер, крылатые слова деп, құшлардай болып ұшып, бірлесіп, бір ортақ мәнеді аңлатқан сөздер. Көп затлар үйрендіңіз, есіңізге түсірдіңіз, сау болыңыз айтқаныңызға, үйге сізге борыш. Бес ема язып келмеге.